Еліміздегі туризм мен танысы жүр. Алюминийді қанатты металл деп атайды. Оған себеп ұшақты осы металдан құрастырады. Қанатты көліктің көмегімен кезгелген қашықтық саяхатшы үшін кедергі емес анық. Сонымен әуе құрылысының негізі саналатын алюминий өндіретін қала. Түсті металлургия орталығы ретінде ғана емес, жалпы туристік анықтамалардың парағында болу керек. Қай қала туралы айтып жатқанымды түсініп қойған шығарсыздар. Сағаттың тілі таңғы 8, біз Павлодар қаласына келдік. Бүгінгі бағдарламада діни құрылыстағы авангардтық бағыт мәшһүр Жүсіп мешіті. Павлодар облысының ең ежелгі тұрғындары немесе мұражайға қош келдіңіздер. Қаз қонақ, ақталмаған үміт. Павлодарға Нұрсұлтаннан үш тәсілмен жетуге болады. Ұшақпен билет бағасы 27 000 теңгеден басталады. Таксимен жол жүру құны 6 000 теңгеден басталса, пойызға билет бағасы 4 000 теңгеден басталады. Біз көліктің бағасы арзанын таңдадық. Темір жолмен жүру уақыты 8 сағатты алды. Айтпақшы, біз мұнда мақсаты Павлодар облысының туристік әлеуетін көрсету болып табылатын ақпараттық турға қатысу үшін облысының туризм басқармасының шақыруымен келдік. Өлкенің тарихы бай. Мұнда ұзақ уақыт бойы сауда жолдары біріктіріліп, технологиялар дамыды, аймақ үшін маңызды саяси оқиғалар орын алды. Наши купцы, знаете, хотели очень сильно поменять статус. Біздің көпестеріміз қаланың мәртебесін қатты өзгерткісі келген. Өйткені сол кезде тек қалада ғана банк, телеграф сияқты үлкен қауымдастықтарға ие болу құқығы болған. Осы кезде Александр біріншінің Павел есімді мұрагері дүниеге келеді. Көпестер қаланы мұрагердің құрметіне атап патшаға сый жасайық дейді. Сол кезде Павелге дар, яғни Павелге сый деген мағына пайда болады. 20 жыл бойы Павлодардың басты көрікті жерлерінің бірі діни ғимараттар үшін ерекше сәулет стилінде салынған мешіт. Біз сәулетшінің бұл идеясын геометрияның әнұраны деп атар едік. Павлодар қаласына келген әрбір саяхатшы көруге тұрарлық нысан әрине бұл орталық мешіт. Мешіт 8 қырлы жұлдыз формасында жасалған, мұнараларының биіктігі 63 метр, ал күмбезінің үстіндегі айымен бірге осқандағы биіктігі 54 метрді құрайды. Мәшһүр Жүсіп атындағы мешіт Жеңіс саябағының жанында орналасқан. Жоғары білімді діни тұлға белгілі шығыстанушы ғалым Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің есімімен аталған. Кешеннің ауданы 7000 шаршы метрден асады, оған бір уақытта 2000 адам сияды. Но это одна из самых крупнейших мечетей Казахстана. Это не просто вот мечеть, где куда приходят люди. Бұл Қазақстандағы ең үлкен мешіттердің бірі. Бұл адамдар дұға етуге келетін жай ғана мешіт емес. Нағыз ислам мәдениетін зертте орталығы, Қазақ елін оның тамырын зерттейтін мәдени орталық десек болады. Мешіт қатып қалған сәулет нысаны емес. Жыл сайын павлодарлықтар сүйікті ғимаратының келбетіне жаңа элементтер мен бөлшектерді қосып келеді. Мечеть после ремонта первоначально это был просто. Бұл мешіттің жөндеуден кейінгі келбеті бастапқыда тек ақ күмбез болған еді. Ал қазір араб жазуы және қасиетті Құран кітабындағы сүрелермен безендірілген. Ғимараттың ішінде тек келбетін келтіретін ғана емес, сондай-ақ көптеген туристердің қызығушылығын тудыратын нысан бар. Украшение, конечно же, нашей мечети – это уникальная люстра.
Люстра сделана. Әрине, біздің мешіттің көркі ерекше люстра. Ол Ресейде өңделген таза тау хрусталінен жасалған және. Әр бөлшегінің пішіні ұсақ бөлшектер Ташкент қаласында қашалған. Салмағы 2,5 тонна және 334 шамы бар. Бұл люстраға күтім жасау үшін, ол жарқын және таза болып тұру үшін арнайы қондырға арқылы түсіріліп көтеріледі. И поднимается на подъемнике. Бүгінде Павлодар қаласының халқының саны шамамен 400 мың адамды құрайды. Ал 100 мың, 10 мың жыл бұрын осы жерлерде кімдер тұрды екен? Бұл сұрақтың жауабын Потанин атындағы Павлодар облыстық тарихи-өлкетану музейінің жаңа бөлімшесі Ертіс мұражайынан іздеңіз. Мұражайға кіре салысымен алдыңыздан сізді жер бетінен жойылып кеткен алып бұғы тұқымдас бұғының қаңқасы қарсалады. Бұл Павлодар облысы Лебяжин ауданында 1978 жылы табылған сүйектер. Жаңа деуге келмес, бірақ өте қызықты шешім. Экскурсия жүргізушілеріне салмақ салмайды, және туристер де риза. Мультимедиалық қондырғылар, экспозицияларды келушілерге егжей-тегжейлі дербес танысуға мүмкіндік береді. Можна просмотреть, как. Мына жерде сіз азуцты мысық қалай аң аулайтындығын көре аласыз. Ол жануардың мойнын тістеп, үш қуысын тіліп жібереді. Тек жұмсақ етін жейді, содан соң ол жасын тастап кете береді. Артынан оны өлімтікпен қоректенетін аңдар таусады. Мұнда жердің геологиялық тарихынан, облыстың физикалық географиясына дейінгі 10 бөлме бар. Минералдар мен пайдалы қазбалар, табиғат пен су ресурстары, ең қызықтысы ежелгі өсімдіктер мен жануарлардың қалдықтары. Әр түрлі дәуірдегі ежелгі қоныстар мен археологиялық тарих. Здесь вот вы можете просмотреть, были обнаружены. Мұнда сіз гипарионның төменгі жақ сүйектерінің фрагменттерін, сондай-ақ басқа да сүйектер қалдықтарын көре аласыз. Жалпы алғанда гипариондардың көп бөлігі осы жерден табылды, яғни бұл үш саусақты жылқы. Егер сіз үшін ежелгі жануарлардың сүйектерін көріп қана қою жеткіліксіз болса, оларды ғалымдар тапқан жерге баруға кеңес береміз. Бақытымызға орай бірнеше миллион жылға өткенге апаратын уақыт машинасы Павлодардың қақ ортасында Ертістің оң жағалауында орналасқан. Қасқонақ бұл палеонтологиялық ескерткіштердің ішіндегі ең үлкені. 1928 жылы бұл жерде кеңестік палеонтолог Юрий Орлов ежелгі жануарлардың қалдықтарын тапқан болатын. Олардың ішінде қазіргі жылқының атабы басы саналатын гипарион бар. Қазғонақ палеонтологиялық кешені ғылыми қауымдастық үшін ерекше және баға жетпес дүние саналады. Бұны археолог мамандар жақсы біледі, бірақ қарапайым турист үшін миллиондаған жыл бұрын әлемнің қандай болғанын елестету өте қиын. Бұл саябақта оны жасаушылар ежелгі фауна арқылы көрсетуге тырысқан. Бірақ менің ойымша, бұл әрекет сәтсіз. Таңғаларлық экспонаттар, қаңқалар, макеттер жоқ. Гипарион деп қойылған пластикалық үш есекке туристер ағылып келеді деп айту қиын. Ал біздің бағытымыз жалғасады. Назарларыңызда қала тұрғындары мен туристердің көз айымы, елдегі ең ұзын жағалау. Өте әдемі Павлодар қаласы. Мынау біздің набережный орысшасы, жағалау Ертістің. Ал қандай әдемі бұлттары мен 300 жылдық өзінің керемет тарихымен жасалған қала ғой. Келіңіздер осындай қаланы көріңіздер. Біз бүгін бірінші күн соның өзінде қаншама қызық нәрселерді көріп отырмыз. Павлодардағы жағалау қала күніне орай 2000 жылдың қыркүйегінде ашылды. Ал 2019 жылы қаланың басты көрікті жері Қазғонақ палеонтологиялық ескерткішіне дейін созылды. Сондай-ақ Павлодар Ертіс өзенінің бойында тұрған ең ірі қала. Оның өзен жағасындағы ұзындығы 16 шақырым. Міне осындай рекордтар тізімі. Дегенмен кез келген саяхаттан біз сандар емес, алған әсерді жадымызда сақтаймыз. Бұл Дархан Дала жобасы. Павлодар облысының туристік әлеуетін зерттеуді хабарымыздың келесі санында жалғастырамыз. Кездескенше.
Thank you.